Ел тарихы жаңғырды. Алматы облысында әйгілі Қарадала шайқасы қайталанып, қойылым ретінде көрсетілді. Ауқымды шараға ел өңірлері мен облыстан мыңдаған адам тарихи оқиғаны көруге жиналыпты. Олар 17-ші ғасырға түспесе де, қазақ тұрмысы даласына жасалған жоңғар шапқыншылығының ортасына түскендей болды. Айта кету керек, бұл ұлы даланың ұлы есімдері жобасының аясында ұйымдастырылған шара. Мұрындық болған Алматы облысының ішкі саясат басқармасы. Сонау 1683 жылы Ұйғыр ауданы Шонжа ауылындағы Қарадала аумағында қазақ-жоңғар шайқасы болғаны белгілі. Жоңғар әскері аталған жерге 10 мың қолмен басып кіреді. Оларға қарсы тұруға қазақтардың Әлмерек батыры бастаған тек 6 мың әскер жасақталып, нәтижесінде жау әскері қазақ батырларынан жеңіледі. Аталмыш қойылым ұлы даланың ұлы есімдері жобасының 3-ші кезеңі. Мы максимально постарались полностью воссоздать всю картину, которая там была. Біз тарихи оқиғаны шына етіп көрсетуге тырыстық. Жоңғарлар шапқыншылығын 5 кезеңге бөліп көрсеттік. Жоңғарлардың қазақ ауылына шапқыншылығы, батырлар жекпе-жегі сынды оқиғаларды түгел қамтыдық. Алдағы уақытта осыған ұқсас жобаларды қолға аламыз деген ойдамыз. Ұйымдастырушылар ақпарынша өткенді жаңғырту Ақтабан шұбырынды алкоголь сулама қасіретті кезеңінің 300 жылдығына орай ұйымдастырылған. Жалпы қойылым 5 түрлі көріністен тұрады, яғни жоңғар шапқыншылығының кезеңдерін толығымен көрсету жоспарланыпты. Жалпы бүгінгі іс-шараға шын ниетпен қуанып, қолдап келіп отырмыз Алматыдан. Бірақ бұл менің туған жерім, кіндік қаным тамған жерім. Туған жерімде дәл осындай рух көтеріліп жатқаны, әруақ көтеріліп жатқаны, тарихтың қайта оянып жатқаны мен үшін, туған жердегі ел үшін үлкен тағылым. Елдің рухын көтеретін, елдің тарихын есіне сала отырып, тағылымды дүние болуға, осы жерде отырған елді біріктіруге, ұйыстыруға, ынтымақтастыруға үлкен күш болатын керемет іс-шара деп ойлаймын. Тарихи көріністі тамашалауға еліміздің түкпір-түкпірінен келген 2000-нан аса адам жиналды. Тарих беттерінде ойып тұрып орналар оқиғаны Қазақ Юнион Экшн Тим тобының 80-ге жуық актері мен каскадері жоғары деңгейде ойнап шықты. Оған шараға қатысқан тарихшылар мен көрермендер жоғары баға берді. Тіпті кішкентай балаларға дейін актерлердің өнеріне тәнті болып, туған жерінің тарихына тереңнен үңілді. Аттардың шабысы өте әсерлі болды. Дауыс және бәрі маған әсерлі болып, менің шынайы өмірде көріп отқандай болдым. Осында патриоттық өлең, сонда көрініс дегендерді жақсы көрем. Мен бұл жерге бұл көріністі көру үшін келдім. Өйткені бұл біздің Шонжының тарихы, сондықтан бұл маған қызық болды. Көріністе батырлардың шайқасқаны және барлық ұлт өкілдерімен билегені ұнады. Айта кетейік, шарада қонақтар назарына 6 түрлі алаң ұсынылды. Онда ұлттық спорт ойындары ұйымдастырылып, ұлттық тағамдар қойылды. Сонымен қатар қолөнершілердің туындылары көрсетіліп, қазақ халқының тарихымен қатар құндылығы кеңінен дәріптелді. Ақбота Оралқызы, Айсұлу Жандосова, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Ұйғыр ауданы.